Армысыз көрермендер. Бүгінгі әңгімеміз әрине сайлау жайында болады. Кешелі бері біздің арна саяси науқанның өту барысын тікелей эфирде көрсетті. Ал осыдан бірер сағат бұрын оның соңғы нәтижелері де айтылды. Біз осы аралықта сайлауға қатысты дауыс берушілердің, отандық сарапшылардың және халықаралық байқаушылардың пікірін білдік. Ал енді осы шараны ұйымдастырған орталық сайлау комиссиясына қатысты сұрақтарға жауап алмақпыз. Сонымен бүгінгі студия қонағы Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының мүшесі Марат Сәрсенбаев. Марат Алдоңғарұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді алдымен мынау биылғы сайлаудың алдыңғы парламенттік сайлаулардан ең басты айырмашылығы не деген сұраққа жауап алдым керек. Әрине мына рекордтық көрсеткіш туралы айтылды, енді біз оны жақсы білеміз. Бұдан басқа тағы қандай айырмашылықтар бар? Осы мына ең үлкен айырмашылығы осы. Өйткені мына 2007 жылы болған парламент науқанда онда сайлаулардың келуі 68.4% болған. Оның кейінгі парламенттік сайлау науқаны 2012 жылы болғанда онда сайлаулардың келуінің несі пайызы 75.4% болған. Енді қазір 77-ден асып отыр. Сол себептен өзіндік рекордты көрсетті. Кәдімгідей мына әрбір сайлаудан сайлауға дегенде айтсақ, оның несі сайлаулардың келуі өсіп жатыр саны. Сол себептен рекордтық деп оны бұқараның осыншама белсенділігіне не себеп деп ойлайсыз? Оның себептері осылай өз ойым так бір жағынан. Оны бір күрделі орталық сайлау комиссиясы болсын. Содан кейін бүкіл еліміздегі 13.399, соның ішінде 9.840 учаскелік комиссиялардың, сонда істеп жатқандардың 100 мыңға жуық адамдардың. Еліміз бойынша 100 мыңға жуық адам жұмыс жасады сайлаудың науқаны аясында. Бүкіл Қазақстан бойынша сол мөлшерде 100 мыңға жуық адамдар жұмыс істеп, олар бір күрделі жұмыстар, мына ақпараттық жұмыс, соның кейін ұйымдастырушылық жұмыс деген көп атқарғанда бір жағынан. Екінші жағынан өздеріңіз білесіздер, мысалы 6 саяси партия бұған қатынасты, үгіт жұмысына қатынасты. Содан кейін 9 мыңнан астам мысалы мәслихаттардың депутаттары боламыз деген адамдардың үміткерлері, оларда солардың сенім білдірген адамдары да бар, бір талай адам, оларда мыңнан дегендей. Оларда сол үгіт жұмысын өткізіп, сол себептен бірін-біріне қосылғанда сонда әріне ықпал еткен. Бұдан бөлек дебат ұйымдастырылды, оның да бір ықпалы бар. Ол дебатты болды, соның сайлау күнінің алдында бір-екі күн бұрын. Оларда әрине бір жағынан қызықтырды ол мәселені. Сонымен адамдардың бір жара адамдары өздері өзінше шешкен болар. Мына дебат әртүрлі, мысалы әр саяси партиялардың пікірлері, өздерінің ойлары дегендей басқаша болғандықтан, сондықтан сол мына партияның осы басқа партияға дауыс керек деген үмітпен келген адамдарды олардың саны көбейтіп отырған себебі сол. Тек қана сайлаушылардың белсенділігі емес, бұдан бөлек мынау мен қателеспесем енді биыл халықаралық байқаушылардың да саны көп болды алдыңғы сайлау науқандарымен салыстырғанда. Олар қандай пікір айтып жатыр? Өлшу сол мыңға жуық шынымен халықаралық байқаушылар, ол бүкіл неден американдық және еуропалық, азиаттық континенттердің келген адамдар. Халықаралық ұйымдардан да бар шетелдерден. Олар 50 мемлекеттерден келген адамдар. Сондықтан олар да бір талай өздерінің жұмыстарын атқарып, кәдімгідей немен байқаушы жұмыстарымен атқарып, әрине бір өздерінің пікірлерін айтты. Пікірлерін айтқанда мен сізге айтайын ба, мына пікірлері мына Даниэль Витті алайық мысал ретінде. Бұл американдық өзі байқаушы. Онымен біраз мен өзі кездесуде болдым. Қандай пікір айтты? Ол кісі осындай пікір айтты. Бірінші пікірі, мен өз ойым бірінші рет емеспін қазақстанға келіп отырғаныма дейді. Тәжірибем бар дейді. Былай енді сайлаудан сайлауға ол Қазақстанның осы қазіргі науқаны шынымен бір қадам болып тұр дейді прогресс ретінде. Біріншіден, екіншіден мен бірталай учаскелерде болдым, байқадым дейді. Мына үш ұрпақтың өкілдері келіп өздерінің болашағы үшін, келешегі үшін адамдардың саны соншама көп болғандықтан мен ойладым, бұл адамдар тек қана бүгінді ойламай, келешегін ойлап отырған адамдар. Үш ұрпақ дегенде аға буын, орта буын, әрине, аталары, әкелері, сон балалары деген. Түсінікті. Осы мына халықаралық байқаушылардың осынша көп болуы, мынау біздің еліміздегі демократиялық үдерістерге
шетелдіктердің қызығушылығы артып келе жатыр дегенді білдіре ме? Әрине, бұл бір жағынан қызығушылық, әрине. Екінші жағынан бұл соншама саны үлкен болғандықтан, бұл енді біздің мемлекетімізге өзі білдірген сыйы. Шынмен, енді үйткені, мысалы, мемлекетті болғанша ұнатпаса, тілмей қояды айтады. Ал мемлекет ұнатып отыр. Рамен Силавотор. Қазақстанның әлемдік қауымдастықтағы абыройы дейсіз ғой. Әрине, ол бізге абырой, үлкен абырой. Өздерінің енді пікірі, енді әртүрлі мысалы кейбір батыс мысалы елдердің адамдары әртүрлі пікірін айтады, айту мүмкін дегенде, бірақ дегенмен, олардың барлығы айтып отырғандар сол біздің сайлау жүйеміз кішкене дұрыс болса екен, кішкене артса екен, оның әлгі несі кемшіліктері жойылса екен деген сондай пікірлер айтып отыр. Әрине, түсінікті. Енді бұдан бөлек мынау енді елімізде сайлаушылардың белсенділігі қандай болғанын тікелей эфирден көріп отырдық, енді бүкіл ел көріп отырды. Ал шетелдегі жерлестеріміздің белсенділігі қандай болды? Енді менің білуімше, олардың да белсенділігі өте жоғары. Иә, шетелде мен сізге айтайын ба, оның алдында кәдімгідей осы мына қалалық, Астана қалалық сайлау комиссиясы және сыртқы істер министрлігі екеуі бірігіп осы мәселемен айналысқан. Сонда оның алдында 65 учаскелері, содан 51 мемлекетте учаскелер құрылған. Себебі дәл мөлшер сол мемлекеттерде біздің өзіміздің дипломатиялық және консулдық кеңселеріміз барды. Соған байланысты әрине кішкене жеңіл болады сондай құруға, ана учаскелерді құруға. Соның ішінде 14 мыңнан мысалы асып, былай анық айтқанда 14361 сайлаушы тізімде. Сайлаушылардың саны. Солардың ішінен 13981 адам келіп сайлауға осы мерке. Пайызға шаққанда қандай болады? Пайызға шаққанда 97 бүтін 14 пайыз болды. Сол себептен бүкіл сол адамдар келіп, өздерінің дауысын беріп, бұлай несін салыстырып қарадық біз әлгі олардың несі, нәтижесін. Нәтижесі бүкіл елімізге өте сай болып тұрды. Нұр Отанға сай болып тұрған себебі, мысалы, осы Нұр Отанға белгілі ғой біз, неде осы бүгін айтылған деректер бойынша, мына 82 пайыздан асып отыр, мысалы, Қазақстан ақ жолы оның 7.18, Қазақстан коммунист халық партиясы, мысалы, 7.14 пайыз деген мөлшері дәл сондай нәтиже, дәл сол жерде солдай болды. Түсінікті. Мынау үгіт насихат науқаны басталмай тұрып, дәл осы студияға Бақыт Мелдешов мырза келген болатын, орталық сайлау комиссиясы хатшысы. Ол кісі айтты, қазір біз күнтізбелік жоспар дайындадық, сол бойынша жұмыстарды бастадық деп. Енді бүгін сайлау аяқталды ғой, осы тұрғыда сұрайын дегенім, күнтізбелік жоспар 100%-ға орындалды деп айта аламыз ба? Әрине, біз оның барлығын кәдімгідей тікелей, әрі несіне байланысты күн күніне әрбір неден өздерінің несі болады да, жоспары бар ғой, жоспары, күнделікті жоспарымен кәдімгідей бұлжытпай орындап, осында 100% орындады оны. Енді содан күнтізбелік орындалғаннан кейін біз осы науқаннан кейін өзінің әрекеттері болады да, мысалы, елге жеткізуіміз керек ақпаратты. Соның кейін, мысалы, оның бір жағынан өз алдын ала ақпарат деген болады, соның кейін ең соңғы ақпарат деген болады, жеткізу керек. Содан кейін барып, әлгі нелерді, тізімдерді дайындау керек, өткен депутаттар, мысалы, нене жағынан әсіресе, мәжіліс жағынан так, соны оларға куәлік дайындауымыз керек, шақырып оларға әрбіреуіне кәдімгідей беріп, омырауына несін, значогын тағымыз керек дегендей. Сондай соң жұмыстар әлі бір талай орындадыңыз. Енді ол әлі тек қана тікелей немен байланысты, сайлау байланысты олар орындады, орындалды. Бұл тек қана осы мына сайлаудан кейінгі әрекеттер. Түсінікті. Осы тұрғыда мынау сайлаушылардың белсенділігіне қатысты әлеуметтік желілердің ықпалын сұрағым келеді. Қазір енді көпшілігі соңғы технология, түрлі смартфондар бар, компьютер, интернет бар, соны қолданады ғой. Осы тұрғыда мынау сайлаушылардың белсенділігінің артуына оның да ықпалы болды ма деп сұрағым келеді. Өйткені Америкада сондай тәжірибе бар екен. Мысалы, кейбір штаттарда халықтың тұрғындардың 50%-ына дейін әлеуметтік желіден біледі екен, шақырады екен достары бір-бірін, сайлауға барайық, өз дауысымызды берейік деп. Бізде де осы
дәстүр қалыптасып келе жатқан сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Әрине, олар бірін-біріне әрине, олар айтады да достары мысалы бірігіп, өздері шақырады да бірін-бірін. Ондай ол бізде де бар. Бірақ әне дәл мына мысалы сайлау беру интернет арқылы, немесе пошта арқылы ондай бізде әдіс жоқ. Иә. Бізде тек қана әр адам өзі келіп, өзі кәдімгідей несін дауысын беріп бюллетенін алып, үшті бюллетен берілген кезінде. Үш бюллетенді алып, кәдімгі кабинаға кіріп, кімге қай партияға, қай үміткерге осы дауысын берем дегеннен кейін барып, осы нелерін, мына бюллетендерін жәшікке салады. Сол себептен біздің принцип қағидатымыз басқаша кішкене. Өйткені біздің ойымыз, біздің өзіміздің қалыптасқан себебіміз мына әр адам өзі келсе екен, әр адам ықтиярын өзі білдірсе екен деген. Сол қағидатпен біз орындап отырмыз бұл мәселені. Енді мынау мәжіліс депутаттарын жаңа партиялық тізім бойынша сайлауын енді жаңа айттым, тікелей эфирде ел көрді. Енді осы тұрғыдан сұрайын, мынау Қазақстан халқы ассамблеясы да өз депутаттарын сайлады ғой. Ол сайлау қалай жүреді? Кішкене ақпараттандырып өтесіз бе? Ол сайлау өтті, онда да өтті. Так, оның ассамблея, осы Қазақстан халқының ассамблеясы, так, осы Қазақстан халқы ассамблеясының несі өзінің тізімі бойынша 446 адам онда, так. Сонда механизм қандай еді? Механизм оның алдында мысалы совет, осы ассамблеяның несі кеңсесі бар, так, кеңесі бар. Кеңесі деген кеңесі. Кеңесі бар. Сол кеңесі мысалы, ол соның несі кеңесі кәдімгідей осы тізімді ұсынады. Тізімді ұсынатын себебі, так, бұдан кейін 67 адам кеңесте. Олар ұсынып кәдімгідей неге ассамблеяның алдын алып келеді. Сол 9 адам, 9 адамды сол қарастырады, қалай болады. Бекітеді, бекітпейді дегендей. Сол мәселемен. Содан кейін барып осы ассамблеяның адамдары, так, сол қатысқан, сол 446 адамның ішінде 372 адам қатысқан, так. Соның ішінде пайызға шаққанда 83.4% пайыз болды да, вот сол адамда қатысты неге сайлауға. Солар сол 9 адамға дауыс берді. 9 адамдар кәдімгідей көпшілік дауыспен өтті барлығы. Сонда механизм осында болды. Сонда жаңағы кеңестің мүшелері таңдайды екен ғой депутатта. Солай болады. Солай болады. Осы оның алдында мысалы неде кеңестің отырысында мысалы алдында 14 адам туралы әңгіме болғанда, қалай 14 адамды ұсынамыз ба, қалай істейміз деген дейді. 14 адамның кейін біраздан кейін сол 9 адамды тоқтатты. Өйткені ертең мысалы енді бұл немен байланысты ғой, мына ұлтаралық қатынастар ол өте бір нәзік қой. Ол жағында ойластырды, бір жағынан ойластыру керек те, и ойластырды да сол кезде. Так, сондықтан 9-ға 9 болған жөн сияқты болып көрінді. Соның 14-ті біз неде 14-тің ішінен 9-ды іріктеп, 9-ын кәдімгідей неге берді, ассамблеяға бекітуге. Бекіткеннен кейін соны олар өздері дауыс берді. Осы сайлауға қатысты мынау халықаралық тәжірибені сұрағым келеді. Бір белгілі бір талаптар бола ма халықаралық деңгейдегі? Жалпы шетелдерде қалай жүреді? Мынау біз жаңа халықаралық тәжірибеден нені алып отырмыз деген сияқты. Біз мысалы істеп жатқанымыз енді бүкіл осы мына сайлау мәселесі, осы бүкіл халықаралық демейміз, бұл дүниежүзілік тәжірибенің несі ғой. Иә, дүниежүзілік несі, өзімізге не жағын дейміз де, мына керекті мәселені алып отырмыз да сол дүниежүзілік немен. Сонда мен сізге айтайын ба, мына оның алдында мажоритарлық жүйе болды. Иә. Бұл көпшілік дауыс беру деген. Содан кейін барып мажоритарлық және пропорционалдық жүйе болды. Екеуін біріктіргенбіз. Кейін 2007 жылдан бастап тек қана пропорционалдық жүйеге көштік. Сол әрбір несі дүниежүзілік несін әдістерін біз арыды берді қолдандық. Енді біраздан кейін қандай не болады көреміз енді ол жағын. Так, енді басқаша кішкене болар ма екен ол жағын да көреміз, бірақ әзірше осылай болып тұр. Мұнда басқа елдегі әріптестеріңізбен байланысып тұрасыздар ма? Тәжірибе алмасып бір бірімізбен сөйлесіп деген сияқты. Мысалы мен өз ойым, так, бізде енді мына эксит болған мысалы ешқандай қатысымыз жоқ, бірақ дегенмен
дегенмен біраз бір тәжірибе бар. Осы экспоны байланысты. Мемлекеттің қатысы жоқ, өйткені бұл қоғамдық мәселе. Қоғамдық құбылыс бұл әлгі істеп жатқандар, мысалы, әр адам, әр ұйым, мысалы, қоғамдық ұйым өздері істей береді. Ол бізге де кей уақытта біздің жұмысымызды бақылап қалатын сияқты. Түсінікті. Марат Алданғарұлы, өкінішке қарай бізге берілген уақыт шектеулі. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет сізге де. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Марат Сәрсенбаев болды.